Таза Қазақстан акциясы жүйелі Жетісу облысы аудан қалаларында жоспарлы істер талап үдесінде атқарылып жатыр. Мәселен, Кербұлақ ауданында кезекті сенбілікте 20 техника жұмылдырылған. Қоршаған орта тазалығына үлес қосқан кербұлақтықтар өз алдына, нәтижесінде аудан аумағынан 136 тонна қоқыс шығарылды. Ал Сарыөзектегі орталық саябақта 300 түп көшет егілген. Тазалық саулық кепілі, сондықтан жетісулықтар игі бастаманы жауапкершілікпен қолдап жатыр. Табиғат тазалығы, адамзат саулығы. Таза Қазақстан экологиялық акциясына күреңбел халқы бір кісідей атсалысып жатыр. Міне, өздеріңіз көріп тұрғандай, тазалық жұмыстардың қарқыны қызу. Бұдан бөлек, Сарыөзек ауылындағы тұрғындардың ауласындағы қоқыстарды тегін шығару қызметі қарастырылыпты. Бұндай нәрсе бұрын соңды болмаған. Қоқысты қазір үйге кіріп алу деген нәрсе болмаған. Ол енді өте рахмет жігіттерге. Ол қазір үйге кіріп алып, көп рахмет. Бұрындары әркім шама келгенше өзі шығарады, сөнген мусорға жетпей жан-жағына лақтырады, жаңында шашылған әңгіме сонда болатын. Қазіргі жүр басқаша әңгіме ғой. Рахмет көп-көп. Сарыөзек ауылында сенбілік күні тұрғындарға қоқыстарын тастайтын арнайы полигонда тегін болды. Әркім өз ауласын жинап жатты. Аймақ басшысы бастаған мемлекеттік қызметкерлер мен қоғамдық ұйымдар да қарап қалған жоқ. Олардан құралған 1500 адам тазалыққа білек сыбана кірісті. Көшелерді сыпырудан бастап, ағаш отырғызуға дейін жалғасты. Мемлекет басшысының тапсырмасымен жаңа Қазақстан жаңа өлке бойынша бүгін республика бойынша бүкіл аймақтардың бәрінде осындай тазалық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Аудан бойынша 1500 адам бүгінгі күнге шығып жатыр. Мамыр айының ортасына дейін 20000 адамға дейін шығып, осы акция бойынша жұмыстар жасайтын боламыз. Сарыөзек деп ат айтып тұрғандай, аудан орталығында топырақтың құнарлығы төмен, бірақ соған қарамастан тұрғындар жасыл желекті өсіріп келеді. Мамыр айының ортасына дейін жалғасатын экологиялық акция аясында 1000-ға жуық қарағай ағашын отырғызу жоспарланған. Қазақта айтады ғой, ер жігіттің үш міндеті бар деп. Оның біреуі жаңағы артында бала тәрбиелеу болса, үй салу, содан кейін ағаш отырғызу. Атадан мал қалғанша тал қалсын дейді. Енді бүгінгі бүкіл халық боп бірлесіп, ауданымыз, Сарыөзегіміз жасыл желекке орансын деген ниетпен бәрі атсалысып жатыр. Енді болашақта осы талдарымыз үлкен боп өсіп, саялы бәйтерек боп, осы ұл қыздарымыз, жас бүлдіршіндер саясында демалып жүретін жасқа жетейік. Аудан орталығы 9 жолдың торабында орналасқандықтан республикалық маңызы бар тас жол айналып өтеді. Қазавтожол өкілдері де аумақта тазалық жұмыстарын жүргізді. Жалпы осы тазалықты өзімізден бастайық акциясы аясында Жетісу облысы бойынша мына Кербұлақ ауданында Алакөл аудандары бар, мына Талдықорған қаласының айналма жолы бар. Сонымен қатар Панфилов аудандарында мына Қаш сервис жауапкершіліктері серіктестігінің жаңағы жол пайдалану бөлімдері тарапынан бүгінгі күні сенбілік жұмыстары атқарылуда. Жалпы бұл жұмыстарға 120-дан аса жұмыскер тартылған, сонымен қоса 45 бірлік техника жұмылдырылған. Қоқыстарды тазалаудан бөлек мына жолдарды таңбалау және мына жол бойындағы қауіпсіздікке бағытталған іс-шаралар атқарылуда. Нұржан Қасаболатов, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы.